Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Биыл алакөлдік дихандар 1000 гектардан аса алқапқа қызылша септі. Тәтті түбірден мол үмітті шаруалар Бескөлде қабылдау пункты ашылуын қалайды. Біздің ауданнан жаңағы приемочный пункт ашылса. Еңбек етсең ерінбей, тоядық арның кіленбей. Сарқандық 70-ден аса шекетілген мемлекеттік еңбек бағдарламасының игілігін көріп отыр. Биыл 2020 жылға 35 адамға микрокредит беру жоспарлап отырмыз. Қамқор Қазақстан әлеуметтік жобасы жұмыс үстінде. Алматы облыстық кәсіподақтар орталығы бір күнде 10 әлжуаз отбасына көмек берді. Бізге жасап жатқан кәрілерге қамқорлықтарыңа мыңда бір рахмет. Алланың нұр жаусын сендерге. Бүгін Ақордада Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Қырымбек Көшербаевтың төрағалығымен жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі комиссияның отырысы өтті. Жиында 2018-20 жылдарға арналған стратегияның орындалу барысы тыңдалды. Өткен жылы салада өңірлік деңгейде 226 талдау жасалынған. Нәтижесінде заңнамалардағы 2096 ұсыныс қайта қаралып, 63 нормативтік құқықтық актіге өзгерістер енгізілген. Қоғамдағы бармақ басты, көз қысты әрекеттерінің жолын кесуге бағытталған бастамада Алматы облысы да аса белсенді. Бүгінгі күні өңірде жетісу адалдық алаңы, адал көмек, саналы ұрпақ сынды 15 жоба әзірленген. Мемлекеттік қызметтегі ашықтықты ұтымды ұйымдастыру мақсатында Көксу, Райымбек, Қаратал, Іле аудандарында сервистік әкімдік ғимараттары қолданысқа берілді. Осылайша жергілікті халық кезек күтіп, жол шығындап сабылмай қажетті қызметтерін бір жерден алып отыр. Жиын соңында Амандық Баталов мемлекеттік хатшы тапсырмаларын пысықтады. Сондай-ақ жұмыспен қамтудың жол картасы орындалысын және мониторингтік топтардың жұмысы барысын талқылады. Региондар кардинально изменится, кардинально, натурально. Я же знаю, раньше, вот начиная с 5 миллионов, которые Акимам давали, не знали, что делать. Сейчас такие суммы дали. Мы должны. Вот эта мониторинговая группа должна конкретно работать, чтобы превентивные меры заранее как реализуются. Алматы облысының таулы аумақтарында ірілі ұсақты 217 көлшіктер бар. Жауын шашын көп болса, етектік елді мекендерге қауіп төндіруі мүмкін. Тосын апаттардың алдын алу мақсатында облыс әкімі Амандық Баталов тікұшақпен қауіпті аймақтарды аралап қайтты. Жағдайды жете саралау үшін қасына қасселден қорғау және төтенше жағдайлар департаменті өкілдерін ерді. Таулы аймақтарда аэровизуалды бақылау жүргізіп, Жетісу, Алатау, Тау қырауытының солтүстік бөлігіндегі Лепсі, Сарқан, Ақсу, Бүйен, Қапал өзендерін аралап тексерді. Байқауларынша қазір 3000 метр биіктіктегі қарлар ептеп еріп жатыр. Көлдердегі су деңгейде бастауын таудан алар өзен арнасы да қалыпты. 59 бақылау посты, 12 диспетчерлік пункт арқылы жағдай тұрақты бақылауда. Маусым мен қыркүйек айларында тау көлдері тостағандағы суды ағызып тастау жұмыстары жүреді. Жалпы аймақта селден қорғау жұмыстарына 1 миллиард 200 миллион теңге бөлінген. 928 бірлік техника мен 2500-ден аса маман төтенше жағдайда қызмет етуге дайын тұр. Қуантарлығы аэро бақылау жағдай қалыпты екен байқатты. На сегодняшний день было проведено обследование. Біз мұндай мониторинг жұмыстарын одайы жүргізіп тұрамыз. Жыл басынан қар қалың деген 8 таулы өлкені барлап қайттық. Енді 29 мамыр Іле Алатауының тау бөктерлерін тексереміз. Бүгінгі жағдай бойынша өзен көлдердің жағдайы тұрақты. Судың тасуы қыраттардағы қалың қардың еру қаупі жоқ. Бұл маңдарда облыстық төтенше жағдайлар департаменті мамандарынан құралған жедел жасақ құрылған. Алакөл ауданында биыл 1000 гектардан аса алқапқа қызылша егіліпті. 50-ге тарта шаруа қожалығы айналысуда. Бүгін облыс әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіров арнайы іссапармен барып, шек-шек серіктестіктермен кездесті. Шаруалардың өтініштерін тыңдап, бірқатар мәселелерін тыңдап қайтты.
Билалы көл ауданында тәтті түбірді 47 шаруа қожалығы сепкен. Бірі Көлбай ауылдық округінде орналасқан Қойтасов жекеменшік серіктестігі. Мұнда 20 гектар алқапқа қант қызылшасы егілген, тұқым сапасы жоғары, еуропалық ардан қызылшасы. Ауданға атпасын тіреген облыс басшысының орынбасары Сержан Бескемпіров қожалық төрағасымен кездесіп, егіс шайымен танысты. Сонымен қатар Серікжан Ислямұлы Бескөл ауылдық округіндегі диқаншы серіктестігінде болды. 15 гектар жерге тәтті түбір еуропалық тұқымдардан себіліпті. Диқаншы Ерлан Артықпаев оны өңдеуде қиындықтар барын жеткізді. Мәселен, күзгін ауқанда жүк көлігімен Ақсуға, я теміржол вагондарымен Көксу қант зауыттарына тасымалдау кәсіпкерлерге қып-қызыл шығын. Себебі өнімді жеткізу ақысы тәтті түбірдің келісіне ұсынылған бағаның тең жартысын құрайды. Сондықтан шаруа қожалық иелері Бескөлде орналасқан қоймадан қабылдау пункті ашылса дейді. Алакөл ауданы үлкен қант қызылшасын өндірумен айналысып отыр. Енді өзекті мәселесі бұл жерде қант қызылшасын өндіретін баяғыдан бері өндіріп келе жатырмыз ғой. Совет өкіметінің кезінде 5000-10000 гектарға дейін қант қызылшасын өндірген аудан. Қазірге міне биылға 1000 гектардан асырайын деп отырмыз. 1000 гектардан қызылшасын асырайын деп отырмыз. Ал енді бұл қант қызылшасын өсіру қолдан келеді. Но негізгі өзекті мәселе соны қалаға жеткізу. Облыс әкімінің орынбасары шаруалар тарапынан түскен өтініштерді мұқият тыңдады. Алда бұл сұраныстар бойынша тиісті шаралар атқарылатынын жеткізді. Айта кетейік, Билалы көлде 1063 гектар алқапқа тәтті түбір себілген. Әмина Құдайберген, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Ниет болса, пандемия тұсында да жұмыс істеуге болады дейді сарқандық тұрғындар. Ауданда 70-тен аса адам мемлекеттік бағдарлама игілігін көріп отыр. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту жобасымен өз істерін ашты, бірнеше жұмыс орнын құрды. Арнай Байделгенов көктем шыға үй құстарын көбейтуді қолға алған. Мемлекет қолдауымен қайтарымсыз 500 мың теңге несиеге кәсіп бастады. Инкубатор сатып алып, үй құстарының балапандарын көбейтіп жатыр. 500 мың грант алып, осы өзіміздің Қазақстанда шығарылған инкубатор балапан толығымен автоматтандырылған инкубаторды алдым. Ауылдың ішінде сұраныс көп болған соң қазын балапанына. Жартысы уже не забронированный дейді ғой, уже алдын ала алып қойғандар, жұмыртқаларын алар, бәрі алдын ала алып қойғандар. Жеке кәсіпкердің айтуынша, бұл құс өніміне деген сұраныс артып келеді. Тұтынушылардың дені аудан тұрғындары, жақын туыстары, көршілері де бар. Олар балапандарды сатып алғанына да дән риза. Көрші балам арнай мемлекеттен көмек алып, оқуын, курсын бітіріп, міне қазын жұмыртқасын алып, тоқпен шығарып, міне өсіріп, жеткізіп, былтырдан бастаған болатын. Өздері балапандай сатып ап, соны көптеп, көбейтіп, соның балапандарын бәріміз алып, өсіріп, түгел қарқып жатырмыз. Еңбек бағдарламасының қолдауын сарқандық Жұматай мен Сәнияның отбасы да көріп отыр. Олар қала орталығындағы жеке кәсіптерін дамытуға мүмкіндік алды. Қазір бизнестерін дөңгелетіп отыр. Бірақ олар жоспарларын іске асыру үшін алдымен тәжірибелі бизнес өкілдерінен кеңес алған. Арнайы оқыту курсынан өтіп, білімдерін жетілдірді. Кәсіпкерлерді қолдау қорының пайдасы көп екенін түсіндік. Қазір өзімде жұмыс бастадым. 4 адамды жұмыспен қамтып отырмын. Бізге көмегі өте зор. Мемлекеттен жеңілдікпен алған 6 миллион теңгеге жарнамалық өнім шығаратын ең қажетті қондырғылар сатып алды. Карантин кезінде халықтан түскен тапсырыста жиналып қалған екен. Қазір бизнес орталығының цехында жұмыс қызу. Осы аппарат алла бірсе жаңадан алдық. Енді жаңадан үйреніп жатырмыз. Арнаулы іске қосылып жұмыс жүргеннен кейін тағы да бір 2-3 адаммен жұмыспен қамтимыз алла қаласа. Жұмыс істеймін, қайта оқып кәсіптік білім аламын деушілерге мемлекеттік еңбек бағдарламасы жыл сайын үлкен қолдау жасап жатыр. Өткен жылы ауданның 300-ге жуық тұрғыны оның мүмкіндігін пайдаланған. Биыл 2020 жылға 35 адамға микрокредит беру жоспарлап отырмыз. Бүгінгі күнге бір адам 7 миллион ұсақ мүйізді мал шаруашылығын дамытуға алды, жұмыс жасап жатыр. Сонымен қатар бізде екінші бағыт бойынша жаңа бизнес идеяларды іске асыруға 200 айлық, 100 айлық есептік көрсеткіштегі
мемлекет қайтарымсыз гранттар беріледі. Роза Дүйсебаева, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Еңбек кодексінде жаңа өзгеріс, 12-ші бабына төтенше жағдай, артынша ұзаққа созылған карантин салдарынан жұмыстары тоқтаған ұжымдарға қатысты өзгерістер енгізілді. Жаңа толықтырулар бойынша қандай да бір күнкөріс көзі уақытша жабылып қалса, жұмыс беруші жұмысшыға мәжбүрлі демалысы үшін ақы төлеуі тиіс. Ол жалақының ең төменгі мөлшерінен кем болмау шарт. Бүгінде өңір аумағында 120 мыңнан астам кәсіпкер бар. Жұмыстары уақытша тоқтап, қызметкерлерін демалысқа жібергендер енді заңға сәйкес жәрдемақы төлеуі тиіс. Алайда кәсіптері тұралап, табыстары тоқтағандар жұмысшыларына қалай көмек бермек? Мемлекет бекіткен міндетті орындамаса, олар айыппұл құрығына ілінеді. 60 пен 150 айлық есептік көрсеткіш көлемінде. Қазіргі таңда кәсіпкерлерге өте қиын, өйткені жұмыс жоқ, жағдай өте қиын. Біз ұлттық кәсіпкерлер палатасы үкіметке және еңбек министрлігіне өзінің ұсынысын берді. Үшінші айға да осы жұмыс істемейтін экономиканың секторының жұмысшыларына өзінің төлемін, мемлекеттік төлемін төлесін деген ұсынысты. Ұсыныс тасталды, енді мақылдау үкіметтен. Аталған заңдағы өзгерістер мемлекеттік емес, мектепке дейінгі білім беру мекемелеріне де қатысты. Мәселен, Талдықорғанда 34 жекеменшік балабақша, 12 білім беру және дамыту орталығы бар. Төтенше жағдай басталғаннан бастап, осы күнге дейін олардың барлығы карантинде екені белгілі. Осы тұста Қазақстанның үздіксіз білім беру қауымдастығының кеңесі мүшелерінің де көңілі алаң. 112-ші бап бойынша жұмыс берушіге байланысты емес себептермен тұрып қалған жағдайдың өзінде біз заңға сәйкес жұмысшыларымызға ақы төлеуге міндеттіміз. Ең төменгі жалақы болса да біз беруге міндеттіміз. Ал ақшаны қаражатты жұмыс беруші қайдан алады? Карантин кезінде жұмыс жасауға болмайды. Балабақшаның кірісі тек қана ата-ананың төлейтін қаражатынан кіріп отыр. Мемлекеттік тапсырыс жоқ. Ал қаражатты қайдан алады деген сұрақ бізде жауапсыз қалып отыр. Әлеуметтік жәрдемақыға байланысты үкімет қабылдаған тағы бір шешім. Өткен екі айда табысынан айырылып, алайда 42 500 теңгеден құр қалғандардың да енді көмекті алуға мүмкіндіктері бар. Ол үшін құқығын қорғап, дәлелдерін ұсыну қажет. Тек бұл жолы онлайн емес, құзырлы мекемеге қағаз түрінде құжаттарды табыстау қажет. Мысалы, пенсионерлер пенсия алады және қосымша жұмыс жасайды жеке кәсіпкерлерге. Олардың екінші жаңа 42 500-дері төленбей жатыр. Себебі ол кісілер пенсия алғаннан кейін статус бар болғаннан кейін оларға берілмей жатыр. Енді өзгерісте жаңағы керекті құжаттарын жаңағы именно жаңағы жеке кәсіпкерлерде істеп, солардан жаңағы осы төтенше жағдай кезеңінде без содержания, без оплаты, без сохранения заработной платы отпускыда отырса, сол адамдарға подтверждение документтерін сұрап жатыр. Тиісті құжаттарды қабылдау әлеуметтік қорғау мекемелерінде ағымдағы жылдың 1-ші желтоқсанына дейін жалғасады. Меруерт Қыдырбайқызы, Гүлмира Темірғалиева, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Алматы облысының кәсіподақтар орталығы қайырымдылық жасады. Республикалық қамқор Қазақстан әлеуметтік жобасы аясында Талдықорғандағы әлеуметтік көмекке мұқтаж бірнеше жанұяға азық-түлік үлестірді. Қайырымдылық шарасын Транстелеком акционерлік қоғамы қаржыландырды. Қайырымды жандардың қайырымын көргендердің бірі Бұланыптар отбасы. Бұл жанұя 2004 жылы Семей қаласынан Талдықорғанға көшіп келген. Айтуынша мұнда туыстары жоқ. Тағдыр тәлкегі бұл отбасыда екі адам мүгедек. Рәбиля апаның 89 жастағы жары мен 52 жастағы ұлы жүріп тұра алмайды. Сондықтан үйдің отанасы екінші топтағы мүгедек ұлы мен 90-да алқымдаған Олжабай ақсақал жарының бабын өз жасайды. Асауқатын беріп, аула маңын өзі тазартады. Бізге жасап жатқан кәрілерге қамқорлықтарыңа мыңда бір рахмет. Алланың нұры жаусын сендерге. Енді сендерге біздің жасымызды берсін. Бейнетімізді бермесін, рахатымызды ғана берсін. Мына азда болса көптей көріп алып тұрған продуктыммен мен Алланың алдында мыңда бір рахмет айтамын сендерге. Рахмет жаным. Қазақ айтады ғой. Ол әгі бір тонналық нәрсеге қуанба. Біргелілік нәрсеге қуан дейді. Мен сендер аз да болса деп тұрсыңдар. Мен мынаны көп деп санап тұрмын. Рахмет сендерге, бақытты болыңдар.
Бұл отбасы тек төмегі зейнетақымен ғана күн көреді. Оның өзі күнделікті ішіп жемінен артылмайды дейді. Тіпті зейнетақының басым бөлігін дәрі-дәрмекке жұмсайды. Рәбила Нұрбекова азық-түлікпен қамтамасыз еткен жандарға алғысын білдірді. Өйткені кейуана қос мүгедек жанды үйге тасап, сыртқа шыға алмайды. Ай, рахмет, әкем, бақытты болыңдар. Мынау деген көп көмек қой жаным. Қайырымды жандар бұл күні жалпы 10 отбасыға көмек қолын созды. Егіске арқау болғандар, шақардағы азғамтылған, жалғыз басты ардагерлер, зейнеткерлер мен ерекше күтімді қажет ететін жандарға көмек көрсетті. Олар азық-түлік қоры толтырылған себеттерді үй-үйге таратты. Жалпы қайырымдылық қоржынында адам өміріне аса қажетті азық-түлері молынан салынған. Оның сұйық май, түрлі макарон өнімдері мен тәттілерге дейін әзірленген. Жомарт жандардың тарапынан көрсетілген бұл көмекке тұрғындар ризашылықтарын білдірді. Мына біз сияқты қарттарға, еңбегі сіңген ардагерлерге, кемтар адамдарға өстіп жастарымыз көмектесіп атыр. Көптің көп рахмет. Осы азық-түлікпен де көмектеседі. Қыс болса қарымызды күреп береді, үйіміздің маңын сыпырып береді. Имандар да болсын, жақсылығын жасап азық-түлігін беріп атыр. Осы жастарымыз аман болсын, осы жастардың арқасында күн көріп атырмыз. Осы көп-көп рахметімді айтам. Алладан алғыс дейсін осыларға. Қазақстан кәсіподақтар федерациясының жанындағы келешек жастар кеңесінің ұйымдастыруымен және де Транс Телекомның демеушілігімен және де осы Алматы облысындағы Жас Отан жастар қанатының еріктілері бар, төрағалары бар, келешек жастардың белсенді азаматтары бар. Бүгінгі таңда Қамқор Қазақстан жобасы аясында 10 отбасыға бүгінгі таңда шара ұйымдастырылды, әлеуметтік көмек көрсетілді. Оның ішінде әкімшілікке барып арыз жазбаған азаматтар бар, мысалы, әлеуметтік жағдай төмен бола тұра, әкімшілікке арыз жазбаған сондай қалыпқан азаматтарды арнайы осы халықтың тұрғылықты азаматтарының арқылы тауып, соларға мысалы әлеуметтік көмек көрсетіп отырмыз. Акция әлі талай жалғасын табады. Аймақтық кәсіподақтар бірлестігі қайырымдылық шараларын осымен тоқтатпақ емес. Алдағы уақытта әлеуметтік осал топтағыларға көмек көрсетілетінін айтты. Елдана Серікбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Абайды ұғыну, дінді ұғыну. Талдықорғандағы нөмірі 5-ші Өтенай ауылдық кітапханасында абай және дін тақырыбында онлайн кездесу ұйымдастырылды. Шара Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстанның құрметті журналисті, Жетісу телеарнасының бас продюсері Жұмахмет Жайдаубаевтың қатысуымен өтті. Сұхбат аясында абай қара сөздерінің ислам дінімен сабақтастығы, діндегі адамгершілік тәрбие жайында сұрақтар қойылды. Сондай-ақ телеарнадағы тіл мәселесі, журналистердің біліктілігі тұрғысында да сөз өрбіді. Кездесуге мыңнан астам оқырман қатысты. Көк кері байланыс арқылы 200-ге жуық адам пікір қалдырды. Айта кетейік, жалпы номері 5-ші Өтенай ауылдық кітапханасында 2000-ға жуық оқырман бар. Онда 32 мың кітап қоры сақталған. Бұғанға дейінде бірнеше онлайн кезесулер өтті. Атап айтсақ, өнер жұлдыздарымен, спорт майталмандарымен және қаламыздың танымал ақын жазушыларымен де өтіп жатыр. Мұндағы мақсатымыз оқырмандардың талабын қанағаттандыру. Осы ұйымдастырып отырған Өтенай ауылдық кітапханасының қызметкерлеріне алғысымды айтқым келеді. Өте тартымды болды. Енді мына аудиторияда кездесулерде айтуменен мына онлайн жаңағы отырып өзіңмен өзің отырып сөйлесу мүлдем басқа дүние екен. Біраз тартыншақтады, қиындық болды. Көрермендердің деңгейін, биіктігін көрсетіп тұрды. Қойған сұрақтардың барлығы салмақты, ауқымды болды. Жауап беруді, қаншалық жауап бере алдым, оны көрермендер өздері бағалар. Үш еселенген бақыт. Бір ай бұрын Иманғабыловтар әулетінде дүниеге келген үшемдер перзентханадан шықты. Бекнұр, Ернұр және Әлинұрдың денсаулығы жақсы. Аналары Маржанда аяқ қолын бауырына алып, өзін жақсы сезінуде. Дәрігерлер нәрестелерді ақ тілекпен әкесінің қолына табыстады. Алдабергенов ауылының тұрғыны мұғалім Маржан Иманғалиева бір күнде көп балалы ана атанды. Бұл отбасының бұрыннан екі баласы бартын. Шемдердің келуімен әпсәтте үлкен жанұяға айналып, қуаныштары еселене түсті. Ата-аналар ұлдарына есімді бір ауыздан таңдапты. Бек, әл, ер сөздеріне бір келкі нұр жалғауын тіркепті. Өздеріне бек сенімді, әл ауқатты, ер мінезді азаматтар болып жетілсін дегендері. Бізде биыл алғаш рет үшемдер дүниеге келді.
Дәл осындай жағдай бір жыл бұрын тіркелген. Соңғы бір қатар жылдары бірден бірнеше баланың дүниеге келу тенденциясы байқалып отыр. Біз анаға ота жасап, кесертілігін жасадық. Қазіргі уақытта ауруханада одан басқа үш егіз бар. Олардың барлығы екі күн бұрын дүниеге келді. Барлығы өткен жылы 75 егіз дүниеге келген болатын. Болашақ отан қорғаушылар 28 сәуірде туған, дүние есігін ашқан сәтте нәрестелердің әрқайсының салмағы 2 келіден аспапты. Осы уақытқа дейін дәрігерлер мен медбикелердің бақылауында болған. Қазірде шақалақтардың денсаулығы жақсы, ал ерлі зайыптылар бір-бірінің көшірмесі іспетті сәбилерді енді-енді ажырата бастаған, оңай емес екенін айтады. Ендіше үш тамшы су сияқты ұлдары бір-бірінен аумай түсіпті. Қуанышымда шек жоқ. Дүниеге бірдей батыр келді. Аллаға шүкір. Сосын осына облыстық больницаның, роддомның докторларына көп рахмет. Бәрімізге осына көп елге рахмет. Бәрімізге қуаныш пен бөлісіп кеп отырған. После реанимации они потеряли свой вес. Жансақтау бөлімінде жатып, олар салмақ тастады. Біз екі келі жинауымыз керек болды. Бір ай ішінде қажетті салмақты жинадық. Енді үйімізге шығарды. Қатты қуанып тұрмыз. Иманғабыловтар Алматы облысында бил дүние елген екінші үшем. Біріншісі ақпан айында Жамбыл ауданына қарасты Қарғала ауылының тұрғыны Ләзат Қаланова отбасында дүние елген. Олар да кілең ұлдар болыпты. Амина Құдайберген, Дамир Анетов, Аблай Құттықпай, Жетісу арнасы. Көлік өтпейтін жерге атпен ақбаруға болады. Көксу аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің мамандары мен полиция қызметкерлері салт атпен арнайы рейдке шықты. Лабаса ауылдық округін аралап, сақтық шараларын ұйымдастырды. Мұндай профилактикалық жұмыс ауданда төтенше жағдай режимінен кейін алғаш рет өтіп отыр. Әдетте саладағылар жаяу я болмаса темір тұлпармен жүріп аралайтын еді. Енді жергілікті шаруалардан аталдырыпты. Мұнысы жұмыс өнімділігін арттыру. Нәтижесі жақсы. Бірер сағатта Көксу өзенін жағалап, 10 шақырымды басып өтті. Аралағандары адам көп баратын орындар. Тәртіп бұзбаса да, сақтық ережелерін ескермегендер бар. Оларға арнайы жаднамалар таратып, өртпен судағы қауіпсіздік ережелері түсіндірілді. Қазандықтың орналасқан жері дұрыс емес. Себебі мына мұржасының өзі көріп тұрсыздар, ағашқа, құрғақ шөпке өте жақын бағытталып орналасқан. Сол себепті жаңағы қазандықты ашық жерге өрттемейтін тазалап, құрғақ шөптен тазалап, орналастыру керек. Осы біздің рейдтік шараларының мақсаттарының бірі осы демалушыларға демалу кезінде өрт қауіпсіздік ережесін сақтаулары жөнінде сұранамыз. Және жасөспірімдермен келген кезде судың жағасына демалу кезінде балаларын қараусыз қалдырмауын сұранамыз. Ата-ананың кішкентай балаларын қараусыз қалдыруларының салдарынан көптеген қайғылы жағдайлар тіркеліп жатады. Саладағылар демалушыларға орман дала өрттерінің алдын алу бойынша ақпарат берді. Ескертуге құлақ аспаған жағдайда арты қайғылы оқиғамен аяқталуы мүмкін екендігін жеткізді. Сонымен қатар бөлім қызметкерлері бұдан кейінде табиғат аясына келетіндер үшін арнайы тақтайшалар ілді. Бүгінгі рейдтік шараларды өткізу барысында біздің төтенше жағдайлар бөлім қызметкерлерімен Көксу ауданының полиция бөлім қызметкерлерімен бірігіп тұрғындарды шомылу кезінде шомылуға тыйым салынатын ескертпе тақтайшалар ілінді. Жалпы 5 тақтайша ілінді. Қазір рейдтік шара өткізу кезінде бүгін сонымен қоса табиғатты өрттен сақтау жөнінде ескертпе тақтайшалар 5 тақтайша ілінді. Рейд кезінде табиғатты қорғау полиция тобының өкілі де заңбұзушылықтың жолын кеспек. Себебі ел бойынша уылдырық шашу жедел іс-шарасы өтіп жатыр. Алматы облысы аумағындағы Балқаш көліне құятын өзендер мен сағаларында балық аулауға тыйым салынған. Десе де заңды белшесінен басатындар бар. Келесі уақыты 15 сәуір мен 31 мамыр аралығында жүргізіліп жатыр. Осы аралықта Көксу ауданы бойынша 6 азаматқа тыйым салынған уақытта балық аулаған үшін әкімшілік хаттамалар толтырылды. Әр қайсысына 10 айлық есептік көрсеткіштен айыппұлдар салынды. Көксу ауданында жыл басында осы бағытта 11 рейд өтіп, 55 дана тақтайша мен 100-ге жуық ақпараттық парақ таратылған. Қызметкерлер бұл жұмыстарын әлі де жалғастырмақ. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданы.
Дзюдодан 2020 жылғы Европа чемпионатының өтетін уақыты белгіленді. Құрлықтық дода Олимпиада ойындарына ұпай беретін жарыс болып қала береді. Аталған жарыс қарашаның 8 мен 10 аралығында Чехия астанасы Прага қаласында өтеді деп жоспарланған. Осы және өзге де спорт жаңалықтары келесі топтамада. Ауыр атлетикадан Қазақстан ұлттық құрамасының бас бапкері болып Бақыт Ахметов тағайындалды. Бақыт Ахметов елімізге белгілі зілтемірші. Азия және Азия ойындарының чемпионы. Бейжің Олимпиадасында Қазақстанның туын көтеріп шыққан. Оның басшылығымен 2009 жылдан бастап жасөспірімдер жастар құрамасы халықаралық аренада жоғары спорттық нәтиже көрсеткен. Бақыт Бешімбекұлының шәкірттері ұлттық құраманың сапында да бар. Жазира Жапарқұл, Александр Зайчиков және Игорь Сон сияқты спортшыларды Бақыт Ахметов тәрбиелеген. Оның үйлестіруімен команданы нығайту жоспарланып отыр. Еске сала кетейік, бұған дейін ел құрамасын Юрий Мельников 2016 жылдан бері баптаған, Татьяна Хромова, Вячеслав Ню, Алла Важенина мен Надежда Ногайсында спортшыларды дайындап шығарды. Италия чемпионатының асериясындағы 20 клуб бейне конференция режимінде маусымды аяқтау мүмкіндігін талқылады. Нәтижесінде командалар бір ауыздан 13-ші маусымнан бастап ойнауға шешім қабылдады. Алғашқы матчтар Аталанта, Сассуоло, Интер Сампдория, Торино Парма және Верона Калери арасында өтпек. Бұл матчтар наурыз айында коронавирус пандемиясына байланысты өтпек қалған еді. Халықаралық спорттық ату федерациясы Токио Олимпиадасына іріктеу жүйесінің жаңа нұсқасын жариялады. Жаңа жоба Халықаралық Олимпиада комитеті тарапынан қабылданып отыр. Ол бойынша келер жылы Финляндияда 10 метр қашықтықтан ұйымдастырылатын Еуропа чемпионаты мен Хорватияда болатын құрлық біріншіліктерін жолдама үйлестіретін іріктеу турнир ретінде өткізуді ұсынды. Жарыстар коронавирус пандемиясына байланысты кейінге қалдырылған болатын. 2020 жылғы жарыс күнтізбесі бойынша стенд атудан Еуропа чемпионаты Францияда, ал турнирі болса Чехияда өтуі тиіс еді. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу ақпараттар қызметі. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Ертеңге дейін аман сау болыңыздар.